Алматы қаласы бойынша мемлекеттік балабақшаларға және жеке балабақшаларға орын алу қандай сайт бойынша жүзеге асады? Ол сайт 2018 жылдан бастап аталады. Балабақша білім алматы KZ. Бұл сайтпен жолдама алу үшін сіз міндетті түрде жеке кабинетіңізге кіру керексіз. Ол үшін сізде міндетті түрде электронды цифрлы қолтаңба болу керек. Мына қараңыз, сайтты ашқан кезде ата-аналарға арналған хабарландыру тұр. Хабарландыруда датасы, уақыты, күні барлығы көрініп тұрады. Баланың туған жылы және баланы балабақшаға қабылдау неше этаптан тұратындығы барлығы көрсетілген. Міндетті түрде хабарландыруға назар аударыңыздар. Одан кейін жеке кабинетке кіргеннен кейін сіз бірінші балаңызды кезекке қою керексіз. Егер балаңыз кезекке қойылмаған болса, хабарландыруды жабасыз. Міне жеке кабинетке кіру деп тұрады. Мына жақта инструкциясы болады. Инструкцияны міндетті түрде қарап, сіз қалай жолдама алуға болады, қалай кезекке қоюға болады, барлығын білсеңіз болады. Ал мына жерден посмотреть номер очереди дегенді бассаңыз, сіз өзіңіздің балаңыз кезекте бар ма жоқ па иіні арқылы және кезек номерін көре аласыз. Екінші жол баланың аты жөні және туған күні арқылы кезек номерін көруге болады. Және сондай-ақ қазіргі таңда мемлекеттік және басқа балабақшаларға да қабылдау жүріп жатыр. Сондықтан да осы май айының соңы мен июнь айының басындағы ортасына дейін созылатын қабылдаудан қалып қалмай жолдама алыңыздар.